Жақсылық жасасаң, ініне жаса, жат бауыр болман жоқ десін. Күнара емес, күніге жаса, күдерін үзіп кетпесін. Жақсылық жасасаң, достыққа жаса, жауға да бермес өр кеуде. Өкініп сосын өксіп балаша, өтпесін өмір шерменде. Сәлем, құрметті достар! Сіз де, біз де, барлығымыз да бала болдық. Балалық шақта жаңа жыл келе жатыр десе, еріксіз барлығымыз қиялға беріліп, Аяз атаны күтетінбіз және Аяз атадан ерекше тәтті сыйлықтар аңсайтынбыз. Мүмкіндігі шектеулі балалар да бала, олар да Аяз атадан ерекше сыйлықтар күтеді. Осы орайда Мұзафар Әлімбаев мектебі тәуелсіздігіміздің 30 жылдығына және жаңа жыл мерекесіне, мейрамына орай мүмкіндігі шектеулі балаларға тәтті сыйлықтарды сыйлауды бастаймыз. Бұл қайырымдылық акциясы 25 желтоқсанға дейін Мұзафар Әлімбаев мектебіне тәттіге толы қораптарда келіп тапсыруларыңызға болады және толық ақпаратты алу үшін төменде көрсетілген номерге хабарласыңыздар.